Қадірмен көрермен, тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия төрінен Шайра Сеніше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Түркістан облысы Арыс қаласы кәсіпкерлік бөлім басшысы Қуаныш Шойнақ мырза. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Енді сұхбатымызға кірсек, қазір Арыс қаласында қандай жаңалықтар болып жатыр кәсіпкерлік жағынан, шаруа жағынан деген сияқты? Жалпы бізде айта кететін болсақ, 9 айдың қорытындысы бойынша өнеркәсіп өнімдері 4 миллиард 942 миллион теңгені құрап, былтырғы тиісті кезеңмен салыстырғанда 103% артты. Яғни былтырғы кезеңмен салыстырған кезіміздегі өнім 561 миллион 300 миллион теңге артты. Былтырғы деңгейден көрсеткішіміз. Өнер саласы дейді. Өнеркәсіп. Өндіріс саласы. Ал инвестиция тоқталатын болсақ, былтырғы 9 айдың кезеңмен салыстырғанда 11 миллиард 900 миллион теңгені құрап, 4-8 есе артты. Былтыр 2 миллиард 900 сома құраған. Оның себебін тоқтала кетсек, және Арыста 2 миллиард 300 миллион теңге құрайтын жыл басында 5 мегаваттық қазгерен тесілер сәулесі қосылды, іске қосылды. Январ айында, қаңтар айында. Соның есебінен 2 миллиард 300 түсті. Соның қатарына және инвестиция есебінен деп отырмыз ғой. Жалпы қалада кәсіпкерлердің 4635 бірлікті құрайды. Жалпы сол кәсіпкерлердің жеке кәсіпкер субъектілерінің салған ғимараттары, ауыл шаруашылығы саласын тартқан ауыл шаруашылығы техникалардың есебімен жеке кәсіпкер субъектілерінің жалпы 7 миллиардқа жуық астам суммасы, және де 11 миллиард сумманың ішінде 7 миллиардтың жоғары суммада инвестиция тартты жеке кәсіпкер субъектілеріне. Яғни былтырғы жылдың кезеңімен салыстырғанда өзіңізге айта кеттім 4-8% артты деп. Құдай қаласа жыл жоспарына жыл соңына дейін 17 миллиард 800-ді құраймыз деген план бар жалпы. Ал өткен жылғы табыс қанша болып еді? Өткен жылы 9 миллиард жылдық қорымен 9 миллиард 248 миллион деген құраған. Енді былайша айтқанда енді үстіне 17 миллиард болсақ 8 миллиардқа жуық ақшасы бейді түсіреміз деп отырмыз. Құдай қаласа есебіміз бар. Жыл соңына дейін өзіміздің Арыс қаласында енді мега ағат деген жәндегі пластикалық өнімдерін шығатын зауыт іске қосылды Құдай қаласа жыл соңында. Яғни 500 миллиондық серіосы 2 миллиардтық сумма, жалпы 2,5 миллиардтық сумма осының есебімен бар. Және жеке кәсіпкерлік субъектілерінің шағын орта кәсіпкерлерінің салып жатқан ғимараттар есебінен кәсіпкерлер саны тойхана және туризм саласына мейрамханаға дегендей соның есебімен Құдай қаласа құраймыз деп жатырмыз. Оның ішінде тоқтала кететін жайт мынау бюджет есебімен де іске асырылып жатқан проектілер кіреді. Ол бүгін 9 айлығында жалпы 1,5 миллиардтан сумма республикалық пен жергілікті бюджет есебінен тартылды инвестиция. Биылғы жылғы жаңағы көрсеткіш жоғары деп жатырсыз. Жалпы осы көрсеткішті жоғары болуына септігі деген қай өндірістік сала негізінен? Енді жалпы бізде өзі жылдық межеге жету үшін бізде өндірістік саласы бар. Өздеріңізге енді өткенде жақында ғана темір жол саласында темір жол вагондарын доңғалақтайтын ремонттайтын цех ашылды кішігірім. Суммасы 500 миллионға жуық өзіміз ішінде. И сонан кейін жәндегі жыл басында қамыран сүтін өндейтін өзі және құрақ ұнтақ жасайтын кішігірім цехіміз ашылды. Жалпы өндеу өнеркәсібінде биыл тартылған инвестиция жоғары бізде. Қанша кәсіпкер тіркелген негізі? Жалпы Арыста 4803 кәсіпкер тіркелген. Жеке кәсіпкер де бар, андай кәсіпкер де? Жеке кәсіпкер субъектілеріне тоқталатын болсақ оның 4308-ін 3105-і жеке кәсіпкерлер, 1020-сы шаруа қожалық, арғы бетіндегі 678-700-ге жуығы заңды тұлғалар болып табылады бізде. Олардың жұмыс істеу деңгейі 96-7% деңгейі көрсеткіш жалпы. Біздің жалпы осы шаруалардың арасында шағын орта кәсіпкерлік субъектілердің жалпы 40%-ын ауыл шаруашылығы саласы құрайды. Оның ішінде сауда саласын 25% құрайды. Өзге де қызметтерді 35% құрайды арғы бетінде. Көбінесе ауыл шаруашылығына басым. Ауыл шаруашылығы саласын басым бізде. Сіздер қазір 40% жоқ. Енді ол жерде ауыл шаруашылығына тоқталатын болсақ, жалпы бізде 226 шаруа қожалық және заңды кәсіпкерлері облыстан 660 миллионға жуық субсидия алды. Ол жалпы біздің ол субсидия
Bizim Ars қаласы кәсіпкерлік не ауыл шаруашылық бөлімінен бөлінбейді. Ол өзінің облыс салық басқармасы бар, ауыл шаруашылық басқармасы деген басқарма бар. Сол арқылы арнайы үкіметтің берілген нормативтеріне және де үкімет бекіткен қаулысының негізінде беріледі. Ол қазір былай айтқанда шаруаларды тікелей қарым-қатынас емес, екі порталы және қолдау кезет порталы мен тағы бір сайт бар өз жерінде. Бұл енді тікелей басқармаға заяқ дегенде жөндегі мынау не дейді ол бақша өнімдерін беретін мынау неді бойынша таңайтқыштар бойынша беретін субсидияны жалпы болды. Жалпы жөнінде айттым 660 миллион теңге біздің шаруалар биыл сол ақшаны алды. Енді жыл соңына дейін ол өзім көрсеткіш көбейеді. Ол жөндегі субсидия дегеніміз техникасы лизингке. Соның үстіндегі өзі апрельдің сумасы 17-16% аса 10% мемлекет субсидия береді. Кредит алған жағдайда мемлекет бағдарлама аясында 10% субсидия береді, 16-17% дегенбіз. И содан кейін мал басын алатын өзі жалпы шаруалардың асыл тұқымды мынау сиыр мал, ірі қара малын алатын жалпы сол аясында береді субсидия. Ол жәндегі мал шаруашылығын алатын субсидия жалпы 490 миллион теңге алды. Жыл соңына дейін ол көрсеткіш өсетінін ойдамыз. 100-ге жуық шару қожалығы алды. Енді нақты айтатын болсақ 96 шару қожалығы алды және мал шаруашылығы субсидиясы. Мысалы аймақта осы ауыл шаруашылығына байланысты егін шаруашылығы ма әлде ауыл жағы мал шаруашылығы ма қай жағы басымырақ дамыған? Бізде жалпы өзіміздің Арыс қаласының әкімшілік аумақтық бірлігі және өзім айттым ғой 2000-ға жуық 1905-ті заңды шаруа қожалықтар ауыл шаруашылығына бағытталған ол 40% дегенбіз. Енді қалған жеріндегі сауда саласын айттым негізінен ауыл шаруашылық басым бізде. Енді құдай қаласа мына темір жол саласы болғаннан кейін енді біраз инвесторлар келіп жатыр. Мына вагон құрастыру алдында вагонның тепловоздарын реконструкциясын ремонттан өткізу сол бойынша кеше өзіміздің салалық басқарма инвестиция және экспорт басқармасының арнайы өкілдері келіп теміржол мекемелерімен танысып алла қаласа осы француздармен бір келіссөз жүргізіліп жатыр деді бізге. Әбмен опытқа сол жерде енді бір жер берсек біз құдай қаласа сол теміржол саласында өзі союздың кезінен білесіздер аты шыққан нағыз теміржол сол жерге бір үлкен проект кетеді деген ойдамыз. Мынау алдыңғы жылға қарағанда қазіргі жылы кәсіпкерлер саны артқан ба? Енді бұл қызығушылығы қалай Арыс қаласындағы адамдардың осындай кәсіп бастап өз бизнесін бастап жатқанға? Жалпы былтырғы жылмен салыстырғанда шағын орта кәсіпкерлік субъектілерін биылғы жылмен айттым ғой енді 4800 болса былтыр 3856 құраған. Енді 1000-ға жуық кәсіпкер саны артқан. Енді біреулер жәндегі кәсібін ашады мемлекеттік бағдарламалардың қолайлы ыңғайлы болғаннан кейін основной шағын орта кәсіпкерлер ашып жатыр мал шаруашылығына. Сонымен қатар мынау өздеріңіз білесіздер мынау жұмыспен қамту еңбекпен нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы аясында берілетін гранттар аясында шағын орта кәсіпкерлер ашып жұмысын жалғастырып жатыр. Оның ішінде айтатын болсақ және былтыр өзіміз облыс деңгейден ұтып алған құрылыс нысандарына арналған қолғап өзі 5 миллионға жуық ақша ұтып алды. Биылға осы облыс деңгейден 5 миллионға балара өнімін шығаратын бір шаруа қожалығымыз өзіміздің азамат ұтып алды. Енді ол қазір ол программаның мақсаты нақты қолға шаруаға бермейді. Кезең-кезеңмен өзінің программасын бизнес планын қорғаған жағдайда алушы жәндегі затты келісімшарт негізінде тұрған заң тұлғаны өзі жеке кәсіпкер алып береді. Енді бұл жерде қолма қол ақша жүрмейді деген сөз программада ыңғайлысы 5 миллион грант. Кәсіпкердің көп болғаны да жақсы иә, жұмыспен қамтуда болады иә. Әрине. Мынау осы кәсіпкерліктерді тарту үшін олардың жұмыстарын жақсарту үшін қандай бір кеңестер шаралар өткізіп тұрасыздар ма? Енді біз основной мынау өзіміздің Арыс қаласы кәсіпкерлік бөлімі жалпы мемлекет мекемесі өзіміздің мына мемлекет аясында жүргізіп жатқан саясатты оның ішінде мемлекет бағдарламаларын түсіндіреміз. Президентіміздің одан үкімет деңгейде салық салып жалпы мынау атамекен бірлестік сонымен өзіміздің қала әкімі
Жолкул жамаабыздын бастамасы менен жумуш топ курулган. Ауыл арылып, мемлекет бағдарлама түсіндіруі бойынша. Одан қатар мына құжаттандыру мәселесі бойынша да арнайы жұмыс топтың құрамында кәсіпкер саласы бар, юридический консультация беретін бар. Мына жер саласына, архитектура саласына, сәулет саласында мамандар қосылып, айына бір рет ауылдарлаймыз. Алғашқы кезде айына аламыз, кейін 90-ға бір рет. Өйткені алғашқыда ауылды барлады аралау барысында сұрақтап, сілегеннен тұлғалардың, былайша айтқанда, азаматтардың мына мемлекет бағдарламаны түсінгеніне байланысты аймай баруының қажеттілігі шамалы болып 90-ға бір рет жинап баратын болды ауыл елді мекендерде. Жалпы жыл басынан бері мемлекет бағдарламасының аясында 300 миллион теңгеге жуық 35 кәсіпкер 6% кредит алды. Ал жалпы сондай мемлекеттік пайызы 17% бар, 6% бар деңгейде 1709 кәсіпкер айналым қаражатына шатаспасам 1 миллиард 382 400 жуық қаржы алды жалпы. Ол жаңа екінші деңгейлі банктерден енді қаржы жинап арқылы. Бұл дегеніміз мысалы халықтың әл-ауқаты өсіп жұмыс орнын, жаңа жұмыс орнын ашып отыр деген сөзіміз кәсіпкерлер. Жылдан жылы өсім бар. Жаңа айтып қалдыңыз, 5 миллион теңгені ұтқан қолғап жайында деп. Ол қандай кәсіпкерлік еді негізі? Құрылыс нысанына арналған, жалпы өзі жас азамат 29-ға дейін толмаған жігіт. Келіншегі жұбайы екеуі, облыс деңгейдегі арнайы салық басқарған кәсіпкерлік басқарған. Соның жылда бір рет ойнататын 5 миллион грантын ұтып алған, және де құрылыс нысандарына айналған мынау. Қолғап дейміз ғой мысалы, сол нысанды ұтып алып арнайы сол бойынша өзі қолғап шығарады бүгін таңда. Құрылыс нысандарына арнайы өз келісімшарты бар, сол құрылыс нысандарына өтеді. Мынау енді туризм саласына да тоқталатын болсақ, қандай жаңалықтар болып жатыр ол жақта? Туризм саласына да тоқталатын болсақ, жалпы бізде 4 нысан бірлік тіркелген. Өзіңіз білесіз, арыстың кезінде шипажай су. Біз 2 санаторияны жұмыс істейді арыс қаласында. Осы жарылысқа дейінгі, арыстың 2009 жарылысына дейінгі тоқтап қалған кезең тұр, жалпы санатория. Былтырдан бері санаторияның өзінің құрылтайшылары ішіндегі өз шешім қабылдап, басқарушы орындардың ауысуының нәтижесінде биыл біршама жылжу бар. Және де қазір жұмыспен қамту саласындағы қарттарға, мүмкіндік шектеулі азаматтарға бөлінетін квоталарды өзіміздің арыстың деңгейіндегі арыс санатория деген мекеме порталға ұтып, Қазақстан түкпір-түкпірінде өткенде осы жылдың несінде бардық, біз өзіміз арнайы көріп жұмыс барысында қала әкімі танысып. Сөзінен батыс Қазақстаннан бізге келушілер бар екен, значит біз қуанамыз арыс қаласының жылы суын пайдаланып Қазақстан азаматтары тұтынып жатқандар, өзіміз азаматтар. Арыс қаласына осы шипажайлар қанша турист тартып жатыр? Жаңа туристік әлеуетін дамытуға қосқан үлесі жоғары шығар, иә? Жалпы бізде арыс қаласындағы туристердің санын келушілердің негізінде санаторияның өзіге ішкі әкімшілік бірліктің несі болып табылады. Ал бізге оның жалпылама статистика мәліметін қарайтын болсақ, бізде 11 мыңға жуық жалпы арыс қаласына келетін туристер бар. Оның ішінде жөнде өзіміз азаматтар бар, шетел азаматтары бар. Ол жыл соңында нақты бізге анықтама шығады. Мысалы сол кәсіпорын биылғы мысалы 5 мыңға жуық адам тартты, болмаса 4 мыңға. Қазір мен 9 айдың қорытындысы бойынша білетіні 2200-ге жуық адам сол жерде демалды деген. Иә, туристер санын арттыру үшін тағы да бір туристік нысандар салу ойда бар ма? Енді бізде қазір өзіміздің қалада бюджетінен жалпы демалыс аймақтары салынуы жоспарланып отыр. Өзінің арыс қаласының Сырдария елді мекенінің өзі парк халықтың демалатын саяжай салынып отыр. Сонымен қатар жеке кәсіпкерлердің азаматтарының есебінен өзіміздің қаланың ішінде кезіндегі осы жарылыс кезіндегі сүрілген зарамшы болған жамағаттың орнына үлкен парк салынады. Құдай қаласа сол биылға пайдалануға беріледі деген ойдамыз. Жалпы оның құны 500 миллионға жуық.
қойды деген есептейміз. Түсінікті. Ал мемлекет тарапынан өзіңіз білесіз, бұл санаторий не болмаса, демалыс аймағын салу, ондай ол программа көзделмеген, ол жеке кәсіпкерлердің есебінен инвестициялар есебінен жүргізіледі. Жалпы жылына шамамен қанша инвесторлардың қаражатын тартып жатсыздар, инвесторлар? Жаңа айттым, 11 миллиард 9 айға 900 миллион теңге инвестор инвестиция салды. Оның ішінде жеке кәсіпкер субъекті 7 миллиард үстінде. Қай бағыттар бойынша басым не басымдық бар? Бізде дәл қазір өндеу саласында басымдық бар. Айтатын болсақ, шикізат мұнайларын өндеу зауыт, Қаратау Транстеян зауыт. Биыл таңа 11 миллиардқа жоқ проект бастаған. Биыл қазір осы күнге шейін сараптамадан өткізу үшін іске қосты. Бірақ енді жыл, Алла нәсіп етсе, 2020 жылы 1-ші 90-да толық іске қосады деген, 1-ші кезең іске қосады деген жоспарымыз бар. Оның 11 миллиардтың жобаның бүгінгі таңда 6 миллиардқа жуығын инвестиция сап қойды бізге ол, былтыр кезеңмен салыстырғанда. Сонымен жаңа өзім айттым, пластикалық өнім өндіретін мынау құрылыс нысанына арналған патолог дейміз ғой, патологқа қарадым, пластик өндейтін өзі мегагат деген жауапкершілігі шектеулі серіктестігіміз бар. Оның қуаттылығы қандай, қанша ол жерде жұмыспен адамдар қамтылды, сол жайында нақты ақпарат білесіз ба? Нақты ақпарат болғанда ол жерде мегагатымыз 25 адамды қамтиды. Ал қосымша қазір іске қосылайын отырған жылдың соңына дейін ол жерде 8 адам іске қосылады деген жоспар бар. Ол құдай қаласа 23-тің кезең кезеңмен жұмыстарын арттырамын деген, өйткені мынау цехтағы мамандарды келесі цехқа ауыстырып әрмен оқып болған жағдайда ғана мен қосымша және кәсіпкердің айтқан несі бойынша қосымша жұмысшы қолын тартамын деді. Бұл кәсіпорынға арнайы жер бөлінді ма? Өйткені қаладан кішкене тыстау деген сияқты, өйткені пластикалық өнімдер кішкене адамдарға зиян болып табылады ғой. Өзі кеңес одағынан қалған біздің арыстың жеріндегі батыс жақ батынында өзінің жері бар. Өзінің жеке кәсіпкердің жері қаладан бар. Қаланың іргелес, бірақ санитар нормалары бәрі сақталған. Өзі денсаулық орындар қорында берген халықтың денсаулығына зиян келмейді деп ол жерде. Сол себепті сол өндіріс нысаны болып салынып жатыр. Сонымен қатар мынау АДМ деген жауапкершілігі шектеулі серіктестігін қосымша айта кетейін. Құдай қаласа жылдың соңына дейін мынау бір реттік пайдаланатын салафан пакеттер бар. Соның 5 түрінен шығару ниеттеріміз бар. Оның құны 180 миллион құрайды жобасы. Қазір бұндан да сланктармен әкеп қойған. Енді соны неден өткізіп жатыр? Экспертіндеді мамандардың арнайы қарау барысындағы бір айлық мерзімді өткізіп берсе, жылдың соңында осы 90 айына қосамыз деген ойдамын. Жаңа теміржол саласында да бір жоба іске асып жатыр дедіңіз, ремонт, жөндеу жұмыстары. Ол жердің қуаттылығы қандай, ол жерде кімдер жұмыс жасап жатыр негізі? Ол жерде ішіндегі өзіміздің шеберханасы ғой. Шеберханада жалпы жүз 8 адам қамтиды жұмысын. Ол жердегі мынау вагондардың доңғалақтары зардап шеккен кейін жағдайда ол өзіміздің Түркістан облысы деңгейінде бірінші цех болып ашылған. Өткенде өзі арнайы теміржол саласын мамандар келіп ашып сол жерде хабарламасын айтты. Түркістан облысында бірінші деп. Вообще капитальный ремонт жасады жерде. Сол жерде вагон доңғалағы жарамсыз алып тастайды, қайтып сол жерде балқып орнына келіп сатып береді. Былайша айтқанда ремонт жасап береді соның қолының вагонды. Тамаша. Осы жұмыстардың бәрін бақылап қарап отыру үшін сіздерде қанша маман жұмыс жасайды осы кәсіпкерлік бөлімде? Жалпы кәсіпкерлік бөлімінде өзім мемлекет қызметшілер үшеуміз менімен қосқанда қарамағанда деген екі қызметкерлер бар. 5 қызметкеріміз бар. Жалпы 8 қызметкер жасаймыз. Енді ол енді білесіздер жалпы бастамасымен қала әкімі Гүлжамалдың қызын одан кейін салалық жетекші ететін орынбасарларының табандылығының арқасында осы кәсіпкерлік жерде инвестиция бар, өнімдер былтырғы деңгейден жоғары көрсеткіштерге артып отырды. Тамаша. Келесі жылғы жоспар қандай? Қандай істерді атқарайын деп жатырсыздар? Келесі жылғы жоспар жалпы бізде биыл жылды қорытындылағанда индикатор көрсеткіш берсек, сол көрсеткіштен жылдың соңына дейін енді жыл 2023-те орындауға барынша тырысамыз. Кәсіпкерлердің бүгін таңда енді айттық қой, өзіміздің мынау Ақдала елді мекенінде
Pamdor zavodu bolgon 2008 жылы ишке кошулган. Сонун да түрттөрүн өзүбүздүн Түркстан облусунун башкармасы, Түркстан облусу башкарма салык башкармасынын өкүлдөрүн келинде болот, түрттөрдү тартып атып кала калса. Сол Pamdor'du эмесир. Pamdor'du кайтып жандандырып, бая таматын чыккан заводко бизге кейиннен кошуп, бизге кошсок деген болот. Сонун катарында жана Каратау трансфердин го Мұнай заводы енді жылы іске қосылады деп отырған, бейін еспетсіз өтісі болмайды. Соның жанын құрылыс нысандарына арналған краска өнімдерін шығару жоспарымызда бар. Оған қазір бір гектарға жуық жер бөлініп жоспарланып отыр. Күні осы бір аптаның көлемінде келіссөздер жүргіздік. Оның нақты сомасы қазір 1 миллиардқа жуық деп айтылды. Енді нақты сома шыққан жоқ. Нақты сома шыққаннан кейін барып және проектіне Енді жыл, Құдай қаласа, 9-шы айда, мысалы, 2-ші шартшылықтың ортасында қосамыз деген жоспарымыз бар қазір қолымызда. Ну, Ақдалада жаңа кәсіпорын томат шығаратын, ол қанша уақытқа тоқтап қалып еді? Бұған дейін өнімділігін керемет беріп жатқан еді, иә? Негізі. Ол заводымыз біздің 2008 жылы өзі білесіз, сол кезде елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының бастамасымен кеп ашылып қосылған. 2019 жарыс болды бізде арысты білесіз. Сол жылға дейін ол завод өзінің өнімділігін көрсетіп істеп тұрды. 2019 жылы арыс қаласының жарысы болғаннан кейін мынау өзінің бау бақша өнімдері бар. 2018 жылы жалпы еккен өнімі кеш болып мынау ауа райының және мамандарының ауа райын болжап үлгермені шыққан өнімдерін сол жерде үсіріп алды алғашқы 2018 жылы күз айында. Сөйтіп 2019 жылы жаз айында жарыс болғаннан бастап тоқтады жалпы ол жер. Содан бастап тоқтаған есебінен бүгін таңда 22 жыл 3 жылдың көлемі болып қалды тоқтаған. Түсінікті. Арыста аяқ киім шығарудан бір керемет кәсіпорын жанданып жатыр дейді. Осы жайында айтып өтсеңіз. Жалпы Арай өндіріс корпоративі. Мынау егеменді алған жылдан бастап ағамыз сол жерде өзі жанұялық кәсіп десек те болады. Біздің тарапымыздан 2019-20 жылдары мемлекет тарапынан өз кәсіпорын алды, кредит алып, несие алып, бүгінгі таңда өзінің жұмысын түрік елінен жалпы шикізаттар түрік елінен әкеледі. 15-ке жуып өнім түрлерін шығарады жалпы ағамыз. Енді өткенде өздеріңізді көріңіз, әлеуметтік желіде біраз сұхбаттар болды. Бізде енді ол кісіге тек қана мемлекет бағдарламаны түсіндіріп, и сонымен қатар ол кісі жөніндегі мынау өзіміздің арыстың азаматтары бүгінгі таңда біршама өзі хабардар сапалы аяқ киім. Мынау ойын баласы дейміз ғой, сондай біз ойын балаларына мектепке баратын балалар аяқ киімді жаяу жүргеннен кейін тез тозып қалады шетелдің де қытайдың де. Біздің ол ағамыздың тігіп жатқан аяқ киімдерін 1,5 жыл 2 жыл кейбір жерде 3 жыл киіп жатқан деген азаматтарды кездестіреміз. Өте сапалы шаңы, өте сапалы деп айтамын. Тамаша. Аға, мына бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалыпты. Осы ұстап көрермендерге айтар ыстық ықылас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Жалпы мына өзіміз кеше өткен мерекелерімізбен деймін жалпы азаматтар, осы қазақ елінің азаматтары. Еліміз мәңгі жасасын дейміз. Тәуелсіздігіміз баянды болсын. Тек мынау мемлекет деп емес, кәсіпкерлік саласында өзіңіз өзі білесіздер, үлкен үлес қосады жалпы. 80%-ға жуық өнімді алып келетін кәсіпкерлерді өзіміз Арыс қаласынан және инвестиция тартып алдық дедім 11 миллиард 907 миллиардтай. Жалпы кәсібіміз жандана берсін, қазақ еліне тек бейбітшілік болсын. Сізге де рахмет, бізге келіп осылай сұхбат бергеніңізге алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз.